29 мамырда Елорда төрінде Ашық аспан астында Ұлы дала бірлігі атты үлкен шоу-концерт өтеді. Open Air концерті Қазақстанның бас қаласының 20 жылдығын мерекелеу аясында өтетін бірінші шара. Мерекелік концерт барысында әндері музыкалық рейтингтерді көш бастаған 30-дан аса танымал қазақстандық және ресейлік әртістер өнер көрсетпек. Шоу Қазақ елі монументінің алдында сағат 17:00-де басталады және 23:00-ге дейін жалғасын таппақ. Сондай-ақ дәл осы күні Мұхтар Әуезов атындағы драма театрында Дулат Исабековтің 100 жылдық махаббат драмасы қойылады. Қоюшы режиссері Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Алмагүл Кәкішева. Алаш ардагері Мағжан Жұмабаев тағдырының ақтаңдақты тұстары аз емес. Халық жауы науқанымен екі рет ұсталып, 44 жыл ғұмырының 10 жылын қапаста өткізген ақынның қасіретті тағдыры. Спектакльде аяулы жары Зылиханың естелігі арқылы берілмек. Өмір бойы Мағжан рухын ардақтап, өзінің соңғы демі біткенше, ұлы ақын жырларының кейінгі ұрпаққа жетуіне бар күш жігерін салған Зылиханың махаббаты баяндалады. Басталуы 18:30-да. Қапы қалмаңыздар. Ғабит Мүсірепов театры 30 мамыр күні Шыңғыс Айтматовтың «Қызыл орамалда шынарым» драмасын ұсынады. Режиссері Талғат Теменов. Шығармада өткен ғасырдың 60-шы жылдарында Тянь-Шан тауларының бөктерінде, Қырғыз жерінде өткен оқиға сипатталады. Жол бойында кездейсоқ танысқан ауыл қызы, Әсел мен көлік жүргізушісі Ильяс шынайы махаббаттың кейіпкерлері атанады. Ата-анасының рұқсатын алмай, атастырылған жігітіне қарамай, Әсел Ильястың етегін ұстаған. Алайда тағдыр жас қызға аяушылық танытпайды. Қолда бар алтынның қадірі жоқ дегендей танымал шығарма көрермен қауымға өмірді бағалау туралы ой тастайды. Басталуы сағат 18:30-да. Астаналық көрермендер 30 мамырда Джузеппе Вердидің 3 бөлімді «Травиата» операсын тамашалай алады. Опера сюжеті Александр Дюманың «Камелия» ұстаған «Ханым» романынан алынған. Либретто авторы Франческо Мария Пиаве. Қоюшы режиссер итальяндық Хейнинг Бругауз дирижері Украинаның еңбек сіңірген әртісі Виктор Пласкина. Режиссері Наталья Кагадей. Верди қоғам қабылдамаған әйелді өз операсының кейіпкері етіп жасады. Ол Виолеттаның адамгершілігі мен жан сұлулығын бейнелеп қана қоймай, өзін қоршаған жеңілтек ортадан және ақсүйек қоғамның ізгілікті өкілдерінен артықшылығын көрсетті. Басталуы 19:00-де. Бұл апта тарихи тұлғалардың шығармашылығына бай. 31 мамырда Қалекей Қуанышбаев театры Қанат Жүнісовтің «Сәкен Сұңқар» тарихи драмасын ұсынады. Тағдыры тар жол тайғақ кешумен өткен алаш қайраткері халқының келешегі жарқын, нұрлы болуын армандап, еркін өмір сүру үшін күресті. Алайда большевиктермен болған идеологиялық майданда қызу тартысқа түсіп, өзі құрған үкімет Сейфуллиннің өзін де аямады. Спектакль Сәкеннің ғұмыр жолынан, ғибратты өмірінен сыр шертеді. Басталуы 19:00-де. Келіңіздер. 31 мамырда Абай атындағы опера және балет театрында екі бөлімді Ахмет Жұбанов пен Латиф Хамидидің Абай операсы қойылмақ. Либретто авторы Мұхтар Әуезов, дирижері Ерболат Ахмедияров, режиссері итальяндық Андреа Чини, сахналық киім суретшісі Симона Мореси, хореографы Джорджи Манчини және хормейстері Алия Темірбекова. Басты рөлдерде Болат Жомартов, Бақтыгүл Бейсенбаева және Дархан Жолдыбаевтар. Бақтыгүл Бейсенбаеваның аталмыш операсы алғашқы орындалуы дейді театр мамандары. Операда Айдар мен Ажар есімді қос ғашықтың махаббат дастаны және оларға кедергі екінші топтың қарсылығы жырланады. Басталуы 19:00-де. Ал 1 маусым күні Мұхтар Әуезов театры Иран Ғайыптың «Сүйінбай» эпостық драмасының премьерасына шақырады. Тарихи драманың бас кейіпкері, қазақ айтыс өнерінің атасы, атақты жырау Сүйінбай Аронұлы. Қойылым оқиғалары негізінен 19 ғасырдың орта тұсында Қырғыздың әйгілі ақыны қатаған мен айтысы төңірегінде өрбіген. Қазақ-қырғыз қарым-қатынасының хан кене мен Наурызбай өліміне байланысты қиындап тұрған тұста, Сүйінбай халық жырау ғана емес, халық елшісі деңгейіне көтеріле бейнеленеді. Басталуы 18:30-да, қапы қалмаңыздар.